Сапарғали Әлімбетов, 4 кісі. Қағазым жоқ өз қолымда, жазайын деген сөз бар бір ойымда, бір қалған бұрынғыдан нақал болып, дейді екен 4 кісен бар ер мойнында. Ақымбет арғы атам сөзге шебер, бергісі ақынға баш тілі қатаң. Мен дағы білгенімді өлең қылдым, көпшілік кешіре көр ай болсай қатам. Кейбірі бұл сенің өз басындай, домбырамыз өз отыр бер қасындай, түзетер кемшілігін шебер жұртым, жаттайды ау қисық тез қасындай. Алтында ойлы құлақ қалып жұртым, ішіне үңіл-үңіл қойып сыртын, ағызып жүледейін аңыратып, ойымның түбін беттей ұзын тұрғын. Біреуі 4 кісінің ай шайпауғатын, білдірер шайпаулықпен әйел затын, еңсесін еркегінің бір көтертпес, сондықтан кісен дейді ау мұның атын. Жібермес етегіңнен иттей тартып келеді, бір сөз айтсаң тымызартып, көзінше дос дұшпаның ажыраңдап қайтарар ондай айырып деп жұқартып. Көптен сол шайпауғатын қойнымдағы жолдасың жақын болсын қойымдағы қырсығып қиюсыздан табар жанжал болмаса жазатайым бойымдағы. Сөз айтсаң кісі кет деп, тамақ бер деп, дұшпан қой құрбы шіркін сараң бер деп, ақырып қарсы тұрып қатты сөйлеп, кекейдай бәрекелді сөзің жөндеп. Үйіңде асып жатқан тамақ бар ма, айтасың түкті білмей құр бекер деп, ұқпайтын айтқаны болғаннан соң амал жоқ отырсың маңдай терлеп. Көкейсің мырзасынып түкті білмей қу тепке доқты білмес соқыр көр деп, ай сенен өлдім ғой деп сойылғандар болған соң шыдай алмай мәстау еркек. Ұрғанмен ондай жандай жеңе алмайсың, жақсыны елден таңдап неге алмайсың, өршиді оның әрмен өршеленіп, қамшымен шын жеңе алмайсың. Мінекей 4 кісінің біреу осай, кім айтар мұндай ердің досай, шайқасып шайпаумен ат төккен шау, қатынсыз жүрген артық бастың босай. Шамаң жоқ оны тастамай кете алмайсың, өмір сүріп өткеннен өте алмайсың, болған соң қолың ұстамадың ау, кісенді ояңнан шеше алмайсың. Бір сөз келді ай жаңай, көпшілік құлақ салып тыңдап қара, бір қалған бұрынғыдан мақал болып дейді екен, қолға түскен жаман бала. Жүрмейді ау құрбысымен ойнап күліп, сөз жоқ тауып айтар өзі біліп, жанжалсап ағайынмен араз болып, ауылға ондай балау салар біліп. Баланың аты жаман ай белдерін ентегін деп, оның артық қабағындай жұмсасаң ата-анасы отырып беттейді, жер тартып тұрғандай ағай табанынан. Тағы айтса шақ етеді ай беттен алып, қайта айтсаң ажыраңдар жанжал салып, ит мінез күн досындай бола берсе, атаның беті қайтар көңіл ауғалып. Мақтанар мен әкемнен астым ғой деп, айдыны қайратым мен бастым ғой деп, сыйлады ата-ананы қабілетке ойламас, абыройын шаштым ғой деп. Теңестер қайратының қалыңына, теңесу айуан иттің қалыбына, атаның аз дәулетін тауысып ап, түседі сұмырай қалыбына. Балалар осы сөздай жақсы құрбан, әкеңе ажырайма болса да шал, келсе де жүзге жас сенің әкең, әке алдындай міндеттай жақсы құрбан. айдаған қасқарай, несіне шын айтудан жасқанайын. Әлаумен бірақ салып тыңдасаң да, біреуін төккі сенің басқарайын. Өлімгай құмарландым бағайын деп, біріңгай өткендерден алайын деп. Өткендер айтып сынатпай қалып кеткен ақылсыз белгісін ағайын деп. Ағайын белгісін ақ жаман туған, білген науқасты ойлап біле қуған өтпейді ұрт айтшының ұрып таяқ, аманы шықпаған соң айтпайсың. Бір білерлік біреу болса жақынында, көнбейді оның айтқан ақылына. Сөзіңнің керегі жоқ, аулақ жүр деп, арсаңдап араз болар ақырында. Айдап сал азғырушының тілін нерер, айтылса ақыл сөзді зарар көрер, сен менен қашан артық туып ең деп, торсиытса бойын ашу көрінер. Бір жуан сөйлесем деп келсе бетте, онымен сөйлесе алмасын көшектен. Терезем тең туысым бір деймін деп жүреді ау жақын сөзім оны ілгектеп. Арада болған біреу жел береді ай, желігі болып шуғанды ел көреді ай, артының не боларын ойлауда жоқ, соны бір асқар таудай белгіледі ай. Жаманға сөзің жаяу, жерде қалған сүйіктей қадірі